Қалалық жерлердегі әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер барынша қауіпсіз болу керек. Сәулет және құрылыстағы қазіргі заманғы үрдістер атты атаумен Алматыда өткен алқалы жиында мамандар осыны айтты. Әлемнің әр қиырынан келген білікті сәулетшілер энергия тиімділігі, ақпараттық модельдеу технологиясы, қалалық қоршаған орта мәселелері төңірегінде ой қозғап пікір алмасты. Қазақ бас сәулет құрылыс академиясында бас қосқан шетелдік және отандық ғалымдардың сөзінше, адам көп шоғырланған мәдени орталықтардағы қауіпсіздік құрылыстың сапасына байланысты. Осыған қатысты арнайы ортақ стандарт бекітілуі тиіс. Алайда көптеген мемлекет мұндай ортақ ереженің талаптарын ескере бермейді. Сондықтан талапқа сай емес нысандарда жиі болатын апат кезінде халық зардап шегеді. Мынау қазақ сәулет құрылыс бас академиясының көтеріп отырғаны біздің мемлекет үшін үлкен зор мәселе. Біріншіден осы Европадағының ортасындағы Германияның ғалымдары, көршілес Ресей, Қырғызстан тағы басқа біздің тиімді елінің ұлы ғалымдары келіп осы пікірді таластырып жатырмыз.